Сәлем, достар! Бүгін сіздерге сырные шарикидің ең сәтті рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін көріп, каналыма тіркеліп, лайк басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бөлек ыдысымызға жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп алып, ақ белокты аздап тұз қосып, жақсылап миксердің көмегімен араластырамыз. Бізде ағарған пенка шығады. Енді осы массамыздың үстіне үккіштен өткізілген ірімшігімізді қосамыз. Екеуін жақсылап араластырамыз. Бұдан кейін онымызға қопсытқышымызды қосып, оны арнайы ситадан өткізіп, тағы да массамызға қосып, жақсылап араластырамыз. Қолға жабысқақ осындай қоймалжын масса пайда болады. Шамамен жаңғақтың көлеміндей алып дөңгелектейміз. Сіздер қалауларыңыз бойынша панировочный сухарикке аударып қорсаңыздар да болады, нем болмаса осы күйінше қолдансаңыздар да болады. Біздің майымыз орташа отта қызып тұрған болу керек. Тым қатты отқа құйсаңыздар, сырты қатты күйіп, іші піспей қалуы мүмкін. Сырные шарикелеріміз шамамен 4-5 минут көлемінде жақсылап, осылай алтын түстес болғанша қызарып пісіп шығады. Оны салфеткаға қойып, майын сорғытып аламыз. Осындай арасы өте жұмсақ, сәтті сырные шарикелер шықты. Барлықтарыңызға ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен болған фариза тілеулес.